Ya, hal Астанадағы экспо-алаңында Наурыз базары өтіп жатыр. Түркі мемлекеттерінің ең үздік қол өнершілері жиналған жәрмеңкеден әріптесім Алтынбек Әмиет тікелей хабар таратуға әзір. Алтынбек, Наурыз базарда тағы қандай қызықтар бар? Қайырлы күн, Әнуар. Қызықтың бәрі осында. Негізгі шараның басталуына 1 сағаттай уақыт қалды. Бірақ мен қазір көрермендерді дайындық жұмыстарымен таныстырып өтейін. Жаңа айтып өткен жәрмеңкеміздің барлығы осы бір алаңда арнайы шатырлар ұйымдастырылып, сол шатырларға орналастырылған. Мысалға, мына шатырдың ішінде қазақы ұмыт болып бара жатқан, кешіріңіз аға. Қазақы ұмыт болып бара жатқан дәстүрлі музыкалық аспаптарымыз бар. Мысалға мына састырнай ерекше үлгіде жасалған алманың пішініне келеді. Ассаламу алейкум, мейрамыңызбен. Сіз аспаптарды қолдана аласыз ба өзіңіз? Елде тек жасаушысыз ба? Жасаушымын, қолданушымын. Дыбысын естіртейін. Құдды бір жазда жайлауда жатқандай сезімге бөлейді деген мынау шаңқобыз, шаңқобыз деген аспап, бұл да өте қазақтың көне аспабы, бұны бақсылар қолданылған дейді. Дыбысы былайынан шығады. Ой, бәрекет. Жалпы қандай да болсын, көне аспаптардан түркі жұртының табиғатын байқауға болады. Сізге сәттілік. Жалпы таңнан бері сатып алушылар болып жатыр ма, әлде енді келіп жатыр ма? Енді келіп жатыр, қызығушылар бар, өте көп. Жақсы, рахмет. Я, құрметті көрермендер, көріп тұрғандарыңыздай, бұл шатырдың астында осында қол өнер бұйымдары әртүрлі музыкалық аспаптардан бөлек сатылып жатыр. Жаңа айтып өткеніміздей, экспо-алаңы бүгін шығыс базарына айналады. Оған дәлел міне, шығыс стиліндегі ерекше дизайндағы көліктер. Бұл жердің сатушысы кім екен? Аға, ассаламу алейкум. Бір минутыңыз бізге бөле аласыз ба? Жібек жол телеарнасы, сіз тікелей эфирдесіз. Қай елден келдіңіз? Мен Өзбекстанның Ташкентінен келдім. Ой, керемет. Қош келдіңіз. Мына киімдеріңіз көріп тұрмыз, ерекше стильде. Өзіңіз тігесіз бе? Бұны әйелім тікеді. Енді Өзбекстанда мынау чистым хлопок, да, мақта. Қолда тікіледі ол. Яғни өздеріңіздің отандық өнімдер. А, өзіміздікі. Бұның қандай бір ерекшелігі бар? Мысалға, мына көлікте бейнеленген өзбекше оюлар ма, не нәрсе бұл, түсіндіріп бере аласыз? Енді мынау таза хлопок мақта жіпектен жасалады, тікіледі. Қолдан. Жіпек матасы. Жіпек матасы, қозылған. Онда бағасы да қымбат шығар? Енді бағасы мында арзан. Как можно арзан сатып жатырмыз енді. Жақсы, рахмет сізге, сәттілік. Я, құрметті көрермендер, жаңа айтып өткеніміздей, қызықтың бәрі осында. Тіпті біздің министрліктің өкілдері де осында жүр. Қазір туризм және спорт вице-министрі. Не көріп жатсыз, бір бұйым алайын деп жатсыз? Иә, енді мынау Наурыз білесіздер, ол тек қана қазақтың мерекесі емес, бүкіл түрік тілдестік елдердің мерекесі. Сондықтан өзбектердің қол өнершілігін қарап, осындай бір не сувенирлерді сатып алуға жоспарлап ойлап отырмын. Жақсы, рахмет. Сәтті сауда болсын онда. Мейрамыңызбен. Я, құрметті көрермендер, көріп тұрғандарыңыздай, біздің артымыздағы киіз үйлердің барлығы қазір ашылуға дайын. Ал мына үлкен сахнада қазақы дәстүрдегі концерттік іс-шара ұйымдастырылатын болады. Жалпы қазірге ақпаратымыз осы. Шара басталғаннан кейін міндетті түрде кешкі жаңалықтарға ауқымды түрде қандай шаралар, қандай концерттер, қандай бағдарламалар болғанын айтатын боламыз. Әзірге сөз өзіңде, Әнуар. Көп рахмет, әріптес.